Орал қаласында Халық банкі акционерлік қоғамының жаңа бөлімшесі ашылды. Бөлімше Еуразия көшесіндегі ғимаратта орналасқан. Онда тұтынушыларға 10-нан аса маман қызмет көрсетеді. Тарқатып айтайық. Жаңа бөлімшенің ашылу салтанатына қала әкімінің орынбасары ұлттық банктің өкілі мен тұтынушылар қатысты. Қазақстан Халық банкі акционерлік қоғамы Батыс Қазақстан облыстық филиалына халыққа сапалы қызмет көрсеткені үшін қала әкімінің алғыс хаты табысталды. Народного банка по Западно-Казахстанской области. Бүгін банктың жаңа бөлімшесін ашып отырмыз. Ғимарат бұрынғылардан бірнеше есе үлкен. Біз тұтынушыларымызды қуантуға тырысамыз. Келер жылы жаңа акцияларымыз болады. Ол туралы тұтынушыларымызды хабардар етіп отырамыз. Банк бөлімшесінің ашылуы қала тұрғындарына қуаныш сыйлады. Солардың бірі Клара Абдукаева. Ол 7 жылдан бері Халық банкінің тұтынушысы. Енді зейнеткер зейнетақысын алу үшін қала орталығына шықпайды. Мы вообще являемся с мужем клиентами этого. Біз жолдасым екеумізді зейнетақымызды Халық банкінен аламыз. Дәл банк орналасқан ғимараттың үстінде тұрамыз. Жаңа жыл қарсаңында банк жаңа бөлімше ашып бізді қуантып жатыр. Енді зейнетақы алу үшін қиналмайтын болдық. Жаңа ғимарат өте кең, жарық әрі таза екен. Қызметкерлері де жас мамандар. Банкке тек қана сәттіліктер тілеймін. Тұтынушыларын қуанта берсін. Бүгінде Батыс Қазақстан облысы бойынша Халық банкінің 28 бөлімшесі және 150 банкомат жұмыс жасайды. Жаңадан ашылған бөлімше заманауи үлгіде жабдықталған. Касса саны 3, одан бөлек менеджерлер жұмыс жасайды. Банк қызметінің барлығы алдыңғы қатарлы технологиялар арқылы жүргізіледі. Тұтынушылар ақша аударма, несие рәсімдеу, депозит салымдары сынды қызмет түрлерін пайдалана алады. Сонымен қатар екі банкомат жұмыс істейді.